Хабарымызды жалғастырамыз. Көшеде кетіп бара жатқан әйел адамның алтын алқасын ұрлаған 26 жастағы қала тұрғыны ұсталды. Тәртіп сақшыларына қылмыскерді қолға түсіруге екі петропавлдық студент көмектескен. Толығырақ облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленген бейнематериалда. 26 жастағы Петропавл тұрғыны күндізгі сағат 4-тер шамасында баласымен серуендеп жүрген, нәзік жандының алтын алқасын жұлып алып қаша жөнелген. Әйелдің айғайын естіген сол маңайдағы 17 және 18 жастағы екі петропавлдық орынның артынан қуып, соңынан қалмайды. Студенттерден қашқан ұры ақыры өзінің үйіне жетіп, пәтерінде жасырынады. Бізге екі жігіт хабар берді. Олар алтын алқасы ұрланған нәзік жандыға көмектесу мақсатында тонаушының соңынан түскен. Сөйтіп студенттер оның қайыға кіргендігін нақтайтып берді. Нәтижесінде орынның өз баспанасын паналағанын анықтадық. Бірақ тонаушы тәртіп сақшыларына есікті ашуға асықпаған. Қылмыскерді қолға түсіру үшін тәртіп сақшылары құтқарушыларды көмекке шақырады. Алайда орынның үйіне терезе арқылы кіру үшін арнайы сатысы бар. Көлік келгенде қылмыскер есікті өз еркімен ашқан. Имеется ли у вас заключенные предметы гражданского налогового? То есть какие-то золотые изделия не имеются, да? С этим будет проводиться у вас обыск квартиры вашей. Пәтерді тінту барысында ұрланған алтын алқа табылды. Бұл іске қатысты қылмыстық іс қозғалып, 26 жастағы қылмыскер уақытша ұстау абақтысына қамауға алынды. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүріп жатыр. Тәртіп сақшылары қылмыскерді ұстауға көмектескен жандарды марапаттауды жоспарлап отыр. Бану Ахметова, ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.